Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Бүгінгі жаңалықтар топтамасын Қанат Исламмен ашамын. Оның бапкері Роджер Романың сөзіне сенсек, қазақ деген лақап аты бар бұл ардагер боксшымыз жақын уақытта кездесу өткізеді. Қазір сол үшін ақш-тың Окснард қаласында қызу жаттығу жұмыстарын жүргізуде. Кездесудің датасы әлі анық емес, бірақ қарсылас іздестіріліп жатыр. Алдағы бірнеше күн ішінде бұл жекпе-жектің толыққанды мәліметі шығады, дейді Рома. Естеріңізге сала кетейік, Қанат Ислам соңғы жылдары 12 айда бір рет қана рингке шығып, сонымен шектеліп жүретін. Ал бұл жолы Исламның мұндай рахат жоспарын британдық боксшы Джимми Келли талқанын шығарып кетті. Бұл екі боксшы ақпан айында бокстасында қарсылас ұпай санымен ұтып кеткен болатын. Енді тез арада қайта рингке оралып, сол жекпе-жектегі жеңілісті жабу керек. Өйткені Қанат Исламның мақсаты әлі де әлем чемпионы атану. Бұл туралы Роджер Рома өзі баяндап берді. Менің ойымша, Қанат әлем чемпионы атанады. Ол қазір осында, Окснардта, менімен бірге дайындалуда. Ол қазір бұрын соңды болмағандай аш күйде жүр. Сол бір соңғы жеңілісті кездесу шынайы Қанаттың бет бейнесі емес. Сол кездесуді ол команданың қолдауынсыз өткізді. Неге бізбен дайындалмады? Неге өзінше шешім қабылдап кетті? Мұны талқылап отыратын сәт бұл емес. Бірақ оның сол жекпе-жекке жеткіліксіз дайындықпен шыққаны анық. Енді біз команда ондайға жол бермейміз. Тыңғылықты дайындық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Алдағы жекпе-жекте сіздер бұрындары көрмеген ең мықты Қанатты көресіздер, дейді Рома. Сондай-ақ ол келесі қарсылас дайындалуда. Дәл қазір қолымызда нақты бір күн жоқ. Оны жақын күндері білеміз. Менің мақсатым Қанатты жоғары бабына шығару. Бұл жиында біз Сичилио Флорес есімді мықты күштік және физикалық дайындықта баптайтын маманмен жұмыс жасап жатырмыз. Ол Василий Ломаченко мен Серхио Мартинестерді дайындаған. Мен де көптеген чемпиондармен жұмыс жасадым. Енді біз осы тәжірибені Қанаттың бойына сіңіруіміз керек. Ол бізге бауыр секілді. Енді оның қайта элита қатарына кіруге көмектесеміз, деп сөзін түйіндеді Роджер Рома. Міне, Қанаттың жағдайы осындай. Біз бұл боксшымызды енді рингтен күтетін боламыз. Сіздер Роджер Романың сөзімен келісесіздер ме? Қанат әлі де әлем чемпионы атануға мүмкіндігі бар ма? Ойларыңызды ортаға салыңыздар. Ал енді мынадай әңгіме бар. Айдар Шәрібаевты білесіздер ғой, қазақ профия, мықты боксшылардың бірі. Оның блогерлік қасиеті де тым тамаша. Кәсіпқой рингте бір рет қана ұтылған. Міне осы жігіт бүгіндері Америкада жүр. Осындағы мансабын әрі қарай жалғастыратын ниеті бар. Осы үшін қазір талмай жаттығуда. Жақын уақытта ол осында жекпе-жек өткіземін деген оймен келген. Айдар тек өз бокстасып қана қоймай, басқа да қазақ профилеріне қарсыластарда қарап жүрген секілді. Әрине бұл әзіл, бірақ ол маған өте жақсы ой тастады. Енді Петрос Ананянды естіген шығарсыздар. Ресейлік боксшы армян ұлтынан жақсы келе жатқан осы сәтке дейін сосын сәтсіздікке ұшырады. Бұл туралы қазір айтамын. Ал енді Батыр Жүкембаев. Батырды танымайтын қазақ кемде кем. Бір рет жеңілді демесеңіз, одан да барша қазақ жұртшылығы чемпиондық атақ күтіп жүр. Ендігі мәселе, бұл үш боксшыны не байланыстырады? Айдар мен Батыр қазақтар. Осы үшін оларда байланыс орнаған. Ал Ананyan мен Жүкембаев ше, бұл жігіттерді байланыстыратын бір жағымсыз нәрсе бар. Ол екеуі де бір салмақты өнер көрсетеді. Және екеуі де Субрел Матиасқа ұтылған. Ананyan Матиасты жеңген, бірақ есе қайтарусында техникалық нокаутпен ұтылды. Тура Батыр секілді. Ал Ананyan мен Айдар ше, оларды байланыстыратын нәрсе Америкада бір залда жаттығып жүрген жайлары бар. Енді бұл байланыстан мен неге Батыр мен Ананyanды жолықтырмасқа деген сұрақ туындатып отырмын. Жеңгені қайтадан Матиасқа шықсын. Айдардың мына видеосы осындай ойға жетелейді. Айдар да осыны меңзейтін сияқты ма қалай? Ladies and gentlemen, representing the room is blue corner. Petros, brother. Kazakhstan, Budapest. Hello, every my friend from Kazakhstan. Ayat Lakhunov, Ayat Aga. So I leave your house and you support me, you help me. First by Matthias, thank you so much. Yeah, you fight very interesting. Arslan Ilanfu. Yeah. So hello. You know Batır Жүкембаев? God bless. Batır Жүкембаев? Batır Жүкембаев. God bless you. Yeah. Anytime. I wish you good luck and be world champion. Sure, brother. Thank you. You're welcome, brother. Thank you. Very good. Базарлық көрінеміз. Mine first time. Мына жігіт Петрос Ананyan деген. Айуан боксер ғой, короче. Жақсы боксер. Сол. Иә, ол сөзін аяқтамады. Нәтижесінде ол айтпағанда мен іліп алып кетіп отырмын. Меніңше Батыр үшін кіршіксіз қарсылас. Батырда Ананyan деңгейіндегі қарсылас болды деп айта алмаймын. Егер Петросты сенімді тұтатын болса, онда Батыр Матиасқа дайын деген сөз. Идея үшін Айдарға рахмет айтамын.
Бұл жекпе-жек жайлы да сіздер пікірлеріңізді білдіре отырыңыздар. Әзірге осымен тәмам. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.